Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Шымкенттегі Дендрасаябақ қалалық полиция департаментін сотқа бермек. Осыдан бірнеше күн бұрын Дендрасаябақта көлікпен жүргендердің бейне жазбасы әлеуметтік желіде таралып, халықтың талқысына түскен еді. Белгілі болғаны, көліктегі 6 азаматта Асанбай Асқаров атындағы Дендропарктың қызметкерлері екен. Сөздерінше, олар жарылған су құбырын жөндеуге бара жатқан. Әлеуметтік дистанцияның сақталмауында жағдайдың шұғыл болуымен байланыстырады. Енді оны аварийный ситуация деген соң, бәріміз сразу жүрді, ана жерден менің складымдан нені құрал саймандарды тез жағдайда жетіңіздер деген кейін, кімнің машинесіне, бригадирдің машинесіне отырып осылығыры жеттік. Видеодағы көлік Дендрабақтың бөлім менгерушісінің атына рәсімделген, бірақ темір тұлпар мекеме жұмыстарына пайдаланылады екен. Орталықтың аумағы үлкен болғандықтан қызметкерлерге саябақ ішінде көлікпен жүруге рұқсат беріліпті. Тек көлік жүретін басқа жол болмағандықтан веложолақпен жүруге тура келеді екен. Алайда Шымкент қалалық полиция департаменті бұл жайтта заңға қайшы деп тапты. Тәртіп сақшылары көлік жүргізушісіне қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің жол жүрісі қағидаларын бұзып, жаяу жүргіншілер жолдармен, жол жиектермен немесе тротуарлармен жүру бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырған. Жүргізушіге 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салыныпты. Бірақ Дендрасаябақ заңгері бұл айыппұлмен келіспейді және мекеме оны төлемейді деп отыр. Дендрологиялық саябақ аумағында бейнебақылауға түскен автокөлік саябақ аумағында жүруге бұйрықпен рұқсат етілген. Біздің тарапымыздан ешқандай заң бұзушылыққа жол берілмеген. Саябақ аумағында вело жолға резинка төселмеген, асфальтке қызыл бояумен бояп қойған. Сонымен қатар жаңа саябақ аумағындағы жолдарды вело және жүргінші жолдар салып тастауына байланысты автокөлікпен жүруге басқа жол жоқ. Біздің тарапымызға салынған айыппұлды заңсыз деп санаймыз. Бұл бойынша сотқа жүгінетіндігімізді хабарлаймыз.